Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Дәл қазір мандариннің сезоны. Сіздерге бүгін мандариннен жасалатын өте дәмді, нәзік болып шығатын мандарин пирогын жасап көрсетемін. Міндетті түрде видеоның соңына дейін асықпай қарауларыңызды сұраймын. Ең алдымен бізге керек болады жұмыртқа. Бізде қазір 3 дана жұмыртқа. Барлық жұмыртқаларымызды ыдысымызға саламыз. Және оның үстіне шым-шым тұзымызды салып, жақсылап көпіртіп аламыз. Миксердің көмегімен 3-4 минуттай жақсылап араластырып аламыз. Міне біздің жұмыртқамызды жақсылап араластырып алдық. Енді оның үстіне 100 грамм қантымызды саламыз. Барлық қантты бірден салмаймыз. Бөліп жақсылап қантымыз ерігенге дейін араластырып аламыз. Барлық қантымыз жақсылап араласты. 2-3 минуттай жақсылап араластырып аласыздар. Енді оның үстіне жақсы дәм беру үшін ванилин саламыз. Келесі бізде бөлме температурасында тұрған сары майымызды саламыз. Сары майды да жақсылап араластырып аламыз. Жақсылап араласқан массамыздың үстіне енді ұнымызды саламыз. Бізде 150 граммдай ұн. 1 шай қасық толтырып қопсытқыш саламыз. Енді жақсылап қамырымызды араластырып аламыз. Ешқандай түйіршік қалмау керек. Қамырымызды жақсылап 2-3 минуттай жақсылап тұрып араластырып аламыз. Егерде сіздерде миксер жоқ болса, шанышқының көмегімен де істесеңіздер болады. Міне біздің қамырымыз дайын. Өте әдемі қамыр дайын болды. Енді бізге керек 5-6 дана мандарин. Мандариннің барлығын жақсылап тазартып аламыз. Мандариннің жақсы сапалы түрін таңдағандарыңыз жақсы. Барлық мандариндерімізді жақсылап тұрып тазартып аламыз. Дәл қазір мандариннің сезоны, сондықтан да дәл осы пирогты отбасыларыңызға жасап беруді ұмытпаңыздар. Өте дәмді және нәзік пирогтардың бірі. Кез келген қонақтарыңызға да дәл осы пирогты жасап ұсынсаңыздар болады. Міне біздің мандариндеріміз дайын. Енді теңдей етіп ортасынан бөліп аламыз. Барынша мандариннің сүйегі жоғын алуға кеңес береміз сіздерге. Міне біздің мандариндеріміз дайын. Енді тапамызға теріп шығамыз. Менде қазір 26 сантиметрлік тапа. Тапамызды жақсылап майлап аламыз, жабысып қалмау үшін. Енді осы тапамыздың үстіне 1 ас қасықтай толтырып қантты сеуіп шығасыздар. Енді мандариндерімізді теріп шығамыз. Дәл осылай видеода көрсеткендей етіп, төңкеріп мандариндерімізді жақсылап тұрып теріп шығамыз. Міне біздің мандариндеріміз дайын. Енді оның үстіне сүйек массамызды жақсылап тұрып бір тегістеп құйып шығамыз. Барлық жерін тегістеп саламыз. Жақсылап тұрып бетін қасықпен тегістеп шығамыз. 1-2 рет дәл осылай ұрып алсаңыздар болады тапаларыңызды. Енді қызып тұрған тапамызда 180-200 градуста 30-35 минут пісіріп аламыз. Менің пирогым 35 минутта пісіп шықты. Өте әдемі болып, жақсы болып көтерілді.
Дайын болған пирогтарымызды ыдысымызға салып төңкеріп аламыз. Біздің пирогымыз қазір өте ыстық болып тұр. Кішкене суытып алсаңыздар да болады. Бетіндегі пергамент қағазын асықпай аламыз. Қараңыздар, құрметті көрермендер, біздің пирогымыз сондай әдемі болып шықты. Бұл пирогты мен бірінші рет жасап тұрмын. Өзіме қатты ұнады, дәмі ерекше болып шығады. Кез келген қонақтарыңызға да ұсынсаңыздар болады. Дастархандарыңыздың сәніне айналатын пирогтардың бірі. Жасалу жолы өте оп-оңай, бар болғанда 10 минутта дәл осындай пирогтарды жасасаңыздар болады. Оп-оңай кесіледі біздің пирогымыз. Сондай жұп-жұмсақ, нәзік пирогтардың бірі. Бетіне қант ұнтағын сепсеңіздер де болады, өте дәмді болып шығады. Енді пирогымызды кесіп көреміз. Қараңыздар, құрметті көрермендер, сондай нәзік, ауызда еритін мандаринді пирогымыз осымен дайын болды. Бұл пирог сіздің дастарханыңыздың сәні болады, өте әдемі көрінеді және дәмі сондай ерекше болып шығады. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көруді ұмытпаңыздар. Құрметті көрермендер, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен және жақындарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Менің каналымда түрлі қызықты видеолар бар, барлығы сіздер үшін. Міндетті түрде сол жерге өтіп қарасаңыздар болады. Осымен біздің ең дәмді, ең нәзік пирогымыз дайын. Барлықтарыңызға ас болсын.